Ассалаумағалейкум достар, сіздермен Мементал каналы достар. Мен бүгін Челсидің қандай жолмен қалай дамығанын бәрін айтып беретін боламын. Оны ойын барысында бәрін айтып беретін боламын. Достар, бәрін айтып беремін. Челси жайлы көбісі көп ақпарат біледі. Мен соны толығырақ айтып кете аламын. Егер достар, айтып беремін. Достар, мен аккаунтым болды. Ол аккаунт менің бір жақсы аккаунтым болған. Оны мен досым, конкретно қасымда жүрген адам алып кетті. Конкретно қасымда жүрген. Достар, оның бәрін айтып беретін болған бір күні. Ертең достар, мен өзіме 2,5 алмаз прокатчы жасайтын боламын. Сол кезде маған комментария жазып кетіңдер. Кімге қандай сыйлық керек, любойына жіберемін. Подписчиктерім үшін аямаймын. Достар, Челси ең біріншіден Майнкрафт түсірді. Ол канал сатып алды ең біріншінде. Ол кезде БК дейтін біреу Атлант дейтін сервер ашты. Тек қана ютубер ғана кіре алатын, ютуберлердің басын қосатын бір сервер ашты. Ол серверде әркім өз үйі болады, әркім өз үй салады, сол қаланы дамытады достар. Сондай отта. Сол үшін соған Челси кірді. Бәрі кірді оның Майнкрафтта ютуберлердің. Сол кезде бәрі кірді достар. Бәрі кірді үшін. Челси Майнкрафт арқылы БК дейтін ютубердің подписчик көптеу болатын. Сол БКның подписчиктері Челсиға келді. Челси дейтін көптеген подписчиктер келді. Ол сол подписчиктермен тұрып қалған жоқ. Ол подписчиктер әрмен қарай итеріп кетті, алып кетті. Сол БК дамып береді деп жүрмен жоқ. Өзі әрі қарай дамып кетті достар. Челси дейтін өте еңбекқор, видеолардың сапасына қатты күшті қарайтын, керемет қарайтын адам, бала. Ол дейтін өте керемет. Достар, біз әлманға жалғастырамыз. Қазір мен аф көп қалдым, содан өліп қалдым. Челси сол подписчик арқылы өзі көтерілді. Өзі МКП қызып тұрған кез, яғни МКП дейтін Майнкрафт. Сол кезде барлығы Челсиді көретін, Челсидің фанаттары. Серверге кіргенде Челси көрсе, Челсимен суретке түсіп, скрин жасап, соған әлде дабит етіп сөйтіп жүретін. Сол арқылы, Майнкрафт арқылы 20 мың подписчикке жетті. Сол 20 мың подписчигін сатып жіберді деп ойлаймын. Өз басым 20 мың подписчик сатып жіберіп, қайттан канал ашты. Сол канал арқылы Нупен Про түсірді да 40 мың подписчикке жетті. 40 мың подписчикті ол канал әлі де бар, оны сатқан жоқ. Ол сол YouTube арқылы өзіне бір керемет, ең мықты деп айтуға болады. Free Fire көтеретін компьютер, нормальный компьютер айтуға болады. Сол Free Fire көтеретін компьютер сатып алып осы YouTube жолына келді. Челси дейтін Майнкрафт ойнап жүргенде көптеген бір клан, өзінің кланы болады, One Wolf дейтін. Сол One Wolf'тың балдарымен дефта отырып ойнайтын. Ол дейтін ең мықты кландардың бірі. Ешқандай кланнан ұтылмады. Походу 20 клан ба или 10 клан ба ойнады. Соның ешқайсысынан ұтылмаған. Бәріне победа. Челси дейтін өте мықты, скиллный игрок болды ол жерде. Өзінің тактикалары болды. Кездескен адамдарды көтінен теуіп қуып жүрді деп айта аламын. Челсидің жүрген жері қызықты болды. Ол кино түсірді. Мен киноға өзім түстім. Кино өзім түстім деп айта аламын. Бірақ ол видео қазір жоқ.
оныкі Шелзи өшіріп тастады деп ойладым. Өшіріп тастады, иә. Шелзи дейтін қазіргі таңда скиллный игрок. Шелзи дейтін скиллный игрок. Ол дейтін, оның аты білетін шығарсың бәрін, Досымжан. Оның інісі бар, Мелзи дейтін. Майнкрафт, ол Майнкрафтпен қатар ол өмірлік оқиғаны да айтатын Майнкрафт каналында. Мен оның фанаты едім. Короче, оның барлық видеосын көретін едім. Машина. Мен настройкам қойып кетті. Достар, мен неге нуб аккаунтпен ойнады десеңдер, мені ең мықты аккаунтым болған. Оны қасымда жүрген бала кидет етіп кетті. Мен вот десем болады. Чё, еба? Ол дейтін, ол қазіргі таңда ең мықты игрок. Оның достар, Нұрқанат Қоянбаевты танитын шығарсыңдар. Ол да макпешер, майнкрафттер. Оны Майнкрафттың легендасы деуге болады. Оны Майнкрафтта бәрі таниды. Және де орыс ютубын 50% таниды деп ойлаймын. Ол дейтін орыстың Терекс дейтін ютуберлер бар. Әлі бар шығар, білмеймін. Сонымен жарысып жүрді. Жарысқанда ол өзіміздің арамызда жарысып жүрді. Тупо ананы осып кетсем керексіне деп. Бірақ ол озды деп айта аламын. Айтуға болатын еді. Оның аккаунты, ол да 40 000 подписчик болды. Ол ешкімді көмек сұрамай, ешкімді пиар алмай, бәрі өз арқасында дамыды. Өзі ешкімге орыс ютубымен араласқан жоқ. Ол тек өзі дамыды. Солай ол 40 000 подписчикке жетті. Сөйтіп 40 000 подписчикке жеткенде оның аккаунтын бір өзбек па Узалмат етіп ат. Ол көптеген қиналды, қаншама еңбегі босқа кетті деуге болады. Сол арқылы Нұрқанат қайттан канал ашты. Каналы нормально дамып келе жатты. Ол тупо Майнкрафттан кетіп Free Fire келді. Free Fire'дан нормально әдемі дейтін скиллный игроктардың бірі. Ол да 200 000 подписчикке жетті. 200 000 подписчикке жетті. Оның негізгі аты Нота болатын. Нота десең, орыс ютуберлерін көбісі таниды. Достар, Шелзидің роднойы. Негізі барлық ютубер Нота ең бірінші Майнкрафтты бастаған Нота деп айтамын. Достар, ең бірінші Майнкрафтты Нота бастады. Одан кейін барып балдардың бәрі шаймендеп келді. Мен де осы Нота арқылы келдім деуге болады. Одан кейін мен Майнкрафтты қойып кеттім. Достар, Майнкрафтты қойып кеттім. Что-то звук шықты. Тупой экран. Тупой. Достар, мен қазір онша Free Fire ойнап жүрген жоқпын. Уақыт болмай жүр. Сол, достар.
böyle tuğum bir olsam gideyim. Dostlar olsa Chelsea olsa Minecraft arkasında kompьютерін алып қазір көптеген ойындар арқылы өзіне көптеген ақша тауып жүр. Оның родной ADS Еуроға дегенде сол Челсидің ADS дейтін өзі дамыды, базар жоқ, ол дейтін мықты ютубер, мойындаймын. Ал Еуроға дейтіндер в общем достар Челсидің арқасында дамыды достар. Натура айтайын. Оны бәріңіз білесіңдер. Достар, осы сендермен болған мен Дәуганай. Сау болыңдар достар.